армысыздар құрметті ағайын, біз автоционда келетін тесттерді талқылаймыз. Жүргізуші куәлігін алатын жандарға да, немесе көлік жүргізіп жолда жүрген жандарға да бұл талдаулар өте маңызды. Жол ережесін түсіну ол ең бірінші қағида. Ал егер сіз жол ережесін түсінбей автоционда сынақтан тесттің сұрағы мен жауабын жаттап алып өтетін болсаңыз, онда ертең жолға шыққан кезде ол өзіңізге мәселе тудырады. Құрметті оқырмандар, мысалға мына сұрақты қараңыз. Бұл сұрақта осы жол белгілерінің қайсысы сізге өзіңіз тұратын орынға немесе жұмыс орныңызға жүріп өтуге рұқсат береді дейді. Енді қараңыз, егер осы белгілер тұратын болса, өзіңіз тұратын үйіңізге немесе жұмыс орныңызға өте аласыз. Бұл бірінші мен үшінші белгі. Ал мына екінші белгіміз, ол бізде мына ел арасында кирпич деп аталады. Ол белгі сіз қарсы бағытқа өтіп кетесіз деген белгі, яғни мына белгіден өтсеңіз, сіз қарсы бағытқа шығып кетуіңіз мүмкін. Сол себептен де бұл белгіден асып әрі жүруге мүлдем болмайды. Түсіндіңіз бе? Ал мына екі белгі, ол басқа көліктердің жүруіне тыйым салынады, яғни барлық көліктердің жүруіне тыйым салады. Бірақ егер сіз осы белгінің арғы жағында үйіңіз болатын болса, немесе жұмыс орныңыз болатын болса, онда сізге жүріп өтуге рұқсат. Міне, құрметті оқырмандар, келесі сұрақты қараңыз. Бұл сұрақта сізге оңға бұрылуға рұқсат па дейді осы жағдайда. Әрине, бұл жерде ешқандай оңға бұрылуға тыйым салу белгісі жоқ. Бұл жерде мына тұрған белгі тектіке қозғалыс деген белгі емес. Егер тектіке қозғалыс деген белгі болатын болса, ол кезде әрине мына жағдайда оңға бұрыла алмас едіңіз. Ал бірақ мына жерде бір жақты жүру жол деген белгі, яғни арнасыздармен жолда келе жатсыз деген белгі. Түсіндіңіз бе? Сондықтан да бұл жерде оңға бұрылуға рұқсат. Одан кейін құрметті оқырмандар, келесі жағдайды қараңыз. Мына жағдайда сізге айтады. Мына қиылыстан бағдаршам жұмыс жасамай қалса, мына жүргізушілер қандай кезектілікпен өтеді дейді. Енді біз білеміз, бағдаршам жұмыс жасамаған кезде біз басымдық белгілеріне мән береміз, иә? Басымдық белгілері қиылыстан қандай кезектілікпен өту керектігін бізге айқындап береді. Енді мына жағдайда мұқият қарасаңыз, бізде екі көлігіміз басты жолда тұр. Ол мотоцикл жүргізушісі және атарба жүргізушісі. Ал мына трамвай жүргізушісі ол екінші дәрежелі жолда тұр. Демек, бұл жерде осы мотоцикл мен атарба бірінші жүреді, бірақ оның ішінде әрине бірінші болып мотоцикл жүргізушісі жүреді. Себебі бізде жол ережесінде былай айтылған. Егер сіз солға бұрылатын болсаңыз, мына қарсы бағыттағы тең дәрежедегі жолдағы көлік тікен немесе оңға бұрылатын болса, сіз сол көлікке жол беруге міндеттісіз. Түсіндіңіз, міне, бұл жерде атарба жүргізушісі солға бұрылмақшы, ал оның қарсы бағытындағы мотоцикл жүргізушісі оңға немесе тіке жүріп жатыр, бұл жерде тіке жүріп жатыр. Енді қараңыз, құрметті оқырман, мына реттеушінің сигналына байланысты сұрақ бар бізде. Реттеушінің сигналы, егер сіз мұқият түсініп алатын болсаңыз, ол қиын емес. Реттеушінің сигналы дәл осы жағдайда мына қызыл автокөлікке тіке және оңға жүруге рұқсат береді. Ал біздегі сұрақ, оңға жүруге рұқсат па дейді. Әрине рұқсат, бірақ ол мына жаяу жүргіншілерге міндетті түрде жол беріп барып, жүрісін жалғастыру керек. Құрметті оқырмандар, міне осындай әртүрлі сұрақтар тізбегін сізге ұсындым. Оның себебі, сіз мына сұрақтардың, мына маған ол сұрақтар нені түсіндірмекші? Мына сұрақтар маған жол ережесінің қандай қағидаларын ұқтырмақшы деп өзіңізге сұрақ қойыңыз керек. Мына сұрақтардың тек сұрағы мен жауабын жаттап алатын болсаңыз, онда оның ешқандай пайдасы жоқ. Мысалға, сіз осы реттеушінің осы тұрысын түсініп алдыңыз, мына жол белгілерінің мағынасын түсініп алдыңыз. Енді осы сұрақтар сізге түрленіп келетін болса, сіз еш қиындықсыз жауап бересіз. Мен неге олай сіздерге айтып жатырым? Себебі осылай бір сұрақта, осы бір сұрақтан 5-10 сұрақтан түрленіп келеді. Яғни бұл жерде мына неше түрлі белгілерді орнына ауыстырып жібереді, немесе сұрақтың мағынасын өзгертіп, жауапты өзгертіп жібереді. Сурет дәл сол күйінде қалады. Міне сұрақтар солайынан түрленеді. Олар түрленген кезде сіз сапалы дұрыс жауап бересіз, егер сіз түсінсеңіз. Құрметті оқырмандар, жолда жүрген кезде ең бірінші өзіңіздің біліміңіз. Енді мен сіздерге тағы мынандай жағдайды айта өтейін. Автоционға барған кезде сіз
экзамен тапсырасыз. Экзамен екі бөлімнен тұрады. Бірінші тест сынағы, екінші көлік жүргізу сынағы. Көп адамның сұрағы, біз тесттен өте алмай жүрміз, немесе практикалық сынақтан өте алмай жүрміз деп сұрайды. Қалай өтуге болады, қалай дайындалуға болады. Егер сіз тестке дайындалатын болсаңыз, міне мен айтқандай жол ережесін түсініп дайындалуыңыз керек. Ал егер сіз практикалық сынаққа дайындалып жүрген болсаңыз, құрметті оқырман, бізде осы каналда схемасы бар, міне мен сіздерге шығарып тұрмын. Осы схеманы қарайсыз, сол схеманы жаттап аласыз, сол схеманы жаттап алып, сосын қайта-қайта парковка жасаңыз керек. Артқы парковка, параллельді парковка, соң барлығын қайта-қайта орындай берген кезде сіз көлікті сезесіз. Міне содан соң барып, сіз автосонға барсаңыз болады. Ал көп адам бізде бір барады, тапсыра алмай қалады, сосын ол тағы да бір аптадан кейін жетіп барады. Олай қажет емес. Егер сіз дайын болмасаңыз, бармаңыз. Дайын болып, 100% өзіңізге сенімді болған кезде барып, сынақтан өтіңіз. Сізді ешкім қинамайды. Бүгін тапсыр, ертең тапсыр деп. Құрметті оқырмандар, назарларыңызға рахмет. Мен сіздерге біздің Instagram парақшамыздың сілтемесін қалдырамын осы жерге. Сонда жазып бізге тікелей байланысқа шықсаңыздар болады. Және де осы сұрақтан көп адам қателеседі. Бұл сұрақтың да ешқандай қиындығы жоқ. Бұл жерде бізден сұрайды. Мына жеңіл автокөлік жүргізушісіне, мына жүк автокөлігін басып озуға рұқсат етіледі ме? Құрметті оқырмандар, бұл жерде мына тыйым салатын белгі басып озуға тыйым салып тұр. Бірақ бұл жерде нақты көрсетіліп тұр, кімге басып озуға болмайтынды. Яғни жүк көліктеріне ғана бұл жерде басып озуға болмайды. Ал жеңіл автокөліктерге басып озуға бұл жерде тыйым салынбайды. Яғни рұқсат. Сол себептен де бұл жерде дұрыс жауап рұқсат. Құрметті оқырмандар, міне әр белгінің мән-мағынасын түсініп, солай дайындалыңыздар. Дайындалған кезде ең бастысы сізге керегі білім. Осы білімді іздеңіз. Біздің YouTube каналда тегін сабақтар жетеді. Солардың барлығын түсініп қарасаңыздар, өзіңізге мың есе пайда болады.